жай ғана жөтел. Әдетте жедел респираторлы аурулар кезінде, тұмауға шалдыққанда және коронавируспен ауырғанда қатты жөтел қысып, мазасыздық туындайды. Жөтел қаншалықты қауіпті? Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Сіздермен бірге мен, нейрохирург, медицина магистрі Мыңжылқы Бердіқожаев. Бүгін біз созылмалы жөтел белгілері мен себептері және оны емдеу түрлері жайлы сөз етпекпіз. Алдымен созылмалы жөтел деген не? Көптеген дәрігерлер 8 апта немесе одан көп уақыт бойы науқаста жөтел болса, оны созылмалы деп санайды. Бұл жағдай адамдардың 40%-ында кездеседі екен. Жөтел тыныс алу жүйесі ауруларының ең жиі кездесетін белгілерінің бірі саналады. Жөтел өкпе қабынуы, туберкулез, тыныс жолының көмекей, кеңірдек, тағы басқа органдарының қабынуы кезінде пайда болады. Фарингит, трахеит, ларингит аурулары кезінде қақырықсыз құрғақ жөтел болады. Ал бронхит, пневмониямен ауырған науқастарда қақырықты жөтел пайда болады. Дәрігер қызметіне жүгінген науқасты маман тексеріп, оны мазалаған жөтелді тоқтату үшін оның себептерін анықтайды және қажетті терапиялық ем жүргізеді. Сонымен созылмалы жөтел қазір аса актуалды тақырып болып тұр. Пандемия кезінде көпшілік кез келген жөтелден қауіптеніп, қауіпті инфекцияның себепкері ме деп қорқады. Алайда жөтел пандемияға дейін де медицинада емделген және қазіргі уақытта да емделеді. Созылмалы жөтел ұзақ мерзімді әрі жүйелі ем жүргізілгеніне қарамастан кетпейтін жөтел ретінде анықталуы мүмкін. Осы орайда бір нәрсені білген жөн. Жалпы біздің ағзамыз үшін жөтелдің болғаны дұрыс. Неге десеңіз, тыныс жолдарының шырышты қабат сырттан енген зиянды шаң-тозаңды сыртқа шығаратын қорғаныс механизмі. Сол себепті жөтел белгілерінен шошынудың қажеті жоқ. Алайда суық тиіп ауырған кезде созылмалы жөтел туындайды. Мұны тек дәрігер ғана емдей алады. Оның арнайы нұсқаулықтары мен науқас дәрмек қабылдап жазылып кетеді. Дегенмен созылмалы жөтелдің көптеген себептері бар екеніне де тоқталғым келеді. Созылмалы жөтел өкпенің созылмалы обструктивті өкпе ауруы немесе өкпе обыры секілді қауіпті дерттерінің себебінен де болуы мүмкін. Сол себепті қашанда арнайы тексерістен өтіп, уақытылы талдамалар жасатып отырған маңызды. Мысалы, созылмалы обструктивті өкпе ауруы болған кезде өкпені шырыш шайлап, тыныстануға кедергі келтіреді. Адамда ентігу пайда болады. Созылмалы жөтелдің үш негізгі себебі бар. Олар аллергиялық жөтел. Сонымен қатар астма, яғни демікпеден туындаған жөтел пайда болуы ықтимал. Құрғақ жөтелдің ұстамасын қалай жеңілдетуге болады? Дәрі-дәрмектер әсіресе балаларды емдеуде диагноздан кейін ғана қолданылуы керек. Ең қауіпсізі шырышты қабынуды жеңілдететін және рецепторлардың сезімталдығын төмендететін дәрілер қолданылған жөн. Құрғақ жөтелдің алдын алуға бола ма? Адам ағзасының мүшелері мен жүйелері секілді иммундық жүйесінің қалыпты жұмыс істеуі үшін белгілі бір компоненттердің тұрақты мөлшері болу керек. Мұндай заттардың кейбірі ағзаға сырттан ғана енеді, ал басқалары метаболизм процесінің нәтижесінде шығарылады. Бұл процеске микро және макроэлементтер, дәрумендер, минералдар, амин қышқылдар және тағы басқасы қатысады. Дәрігерге қашан бару керек? Егер жөтелдің алдын алу уақытында жүргізіліп, күшті иммунитеттің негізгі қағидаларын, яғни дұрыс тамақтану, шынығу, спорт, салауатты өмір салты қолданылса, онда организм аурудың белгілері пайда болғанда оны өздігінен жеңе алады. Құрғақ жөтел тұрақтанып, иммунитет әлсіреген жағдайда ілеспе симптомдар пайда болады. Жоғарғы температура, қатты бас ауру, айқын әлсіздік, денедегі бөртпе. Науқаста жөтел енді басталған кезде де бұл белгілер қауіпті. Сондықтан міндетті түрде медициналық кеңеске жүгіну қажет. Егер адамда салмақтың төмендеуі, тамақтанудың өзгеруі тіркелмесе, алайда 3 аптадан астам ұзаққа созылған тұрақты жөтел қысса, кеуде қуысының ауруы мен тыныс алуда ентігу болса, онда міндетті түрде дәрігерге қаралып, жүйелі емделу қажет. Бүгінге осы. Сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіқожаев. Денсаулықтарыңыз зор болсын.